Бүгінде елімізде 25 оқу орында дуальды оқытуға байланысты 23 мамандық бойынша арнайы тәжірибелік жоба жүзеге асса, оның 18-і оңтүстік Қазақстан облысында екен. Өңірде адам капиталын инвестициялау ел экономикасының даму кепілі атты республикалық семинар өтіп, оқыту жүйесінің кем-кетігі мен өзекті тұстары талқыланды. Сондай-ақ жиынға қатысушылар трансформатор зауытында аралап жеткен жетістіктермен танысты. Өзара ынтымақтастық жөнінде бірнеше меморандумға қол қойылды. Біздің жастарымыз дуалдық жүйемен оқытылып жатыр. Өзі дуалдық жүйеде 70% жандарды өндірістік тәжірибені өту керек, 30% теория ғой. Сон игеріп жатқан жағдайымыз бар. Жазғы демалыс кезінде біздің шәкірттерге осы зауыт тарапынан 35 мың айлық беріледі, тегін тамақ беріледі, және тегін киім беріледі. Сөйтіп қарап жүрмей балалар, өздерін ден қойған балалар техникалық білімге, өз білімдерін ары қарай практикалық негізде жетілдіріп жатқан жағдай бар.